Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа ғасыр каналында Құмсағаты Ташфирының шираттағы шығарылышы. Бүгін студиябызның қонағы Татарстанның халық артисті, танылған нәфис сөз ұстасы, конференция Рашид Сабиров. Рашид абай, исәнмесез. Исәнмесез. Рашид абай, сіз инде 40 жылдан артық нәфис сөз жанрында қызмет етуші артистларыбыздың бірісі. Инде нәфис сөз дегенде қайбір тамашачылар нәфис сөз жанрын инде мұғайын білмейді тұрғандардыр, ұнытып та жіберушілер бардыр, инде еш буын мұғайын ішіткені де жоқтыр дұрысын айтқанда. Соңа көре тамашачыларға білмегендеріне оңлатып кетер үшін біраз нәфис сөз жанры ол біздің сахнадан яңғыраған шығырлар, шешме проза әсерлерінен үзіктер, фельетондар, хикаялар, мәселелер, юмор стиліндегі шығыр хикаялары. Міне шушы жанрда ижат етуші Рашид Сабировны бүгінгі күнде біз айтик әлі міне татар эстрадасында инде соңғы магикан деп әйтерге ертерек ме, әлі инде шулай ма? Рашид Сабировлар бар ма бүгін сахнада? Кім нешек қабыл ете инде мені, нешек қабыл етелер бүтендеріне, нешек қабыл етелер һәрбір тамашашының өзінің зауығы бетінде. Біздің шыр, біз совет шыры кішілері, совет шырынан қалған артистлар, біздің шырда инде нәфисіз ұстасы, мінәсіз санап кеткен әлегі барса да, шиғыр оқулар, хикая оқулар барса да нәфисізге жанрына кіре. Шоңа көре инде бізді нәфисіз ұстасы деп ерттілер бетінде. Концертларына алып бардық, концертлар алып барғанда шиғырлар оқыды, хикаялар оқыды, көрнекті шағирлерінен, көрнекті жазушыларынан. Шоңа көре бізді нәфис сөз ұстасы деп атап ерттілер. Бүгін енді сөйлейлер, әлбәтте сөзде жоқ, ләкин сахнаға шығып тілесен енді әлі кіші күлдірем деп анекдот сөйлеугіне ол әлі нәфис сөз ұстасы деген сөз түгіл. Нәфис сөз ұстасы болар үшін татар әдебиятының ең матур өрнектерін сахнадан халыққа жеткіру. Міне ол енді алайғана да түгіл телевидение арқылы, радио арқылы халыққа жеткіру. Бұл енді нәфис сөз саңғаты бола. Бұл саңғат жеңіл саңғат түгіл, бек жауаплы саңғат, нәфис сөз саңғаты. Шоңа көре совет шырында оқ бізді бетінде Мәскеу тарификация комиссиясы таңлайды. Анары өзі біздің Татарстанда, Қазанда саңғат советі арқылы өткерәлер еді. Ол бағытта цензура да бар еді бетінде. Мәселен, мен яңа шиғыр сөйлерге ойлым екен сахнада. Аны декабристлар орама екінші ертқа алып барып, анда бір мақсус бөлме бар еді. Шында оқып, бұл әсеріні сахнадан оқырға яры деп, анда мәхір соғалар еді. Менімше ол дұрыс әйбір болғандыр. Рашид абай, әлі біз цензура мәселесіне қойтырбыз әңгіме барышында. Міне сіздің жанрда бүгінгі күнде сахнада ижат етуші біздің артистларымыз, сіздің білен бір реттен тұрушылар бар ма әлі? Нәфис сөз жанрында біздің Алиаскар Камал театры артистлары матурғына оңышылығына бетінде үшілелер, олар театрда да үшілелер, нәфис сөз жанрында да үшілелер. Шолық, мәселен, Рауэл Абай Шәрәфиевні алық, анда Дания Нұрлыны алық. Олар да нәфис сөз ұстасы деп әйтірем, мен нәфис сөз жанрында олар оңышылы шығыш жасылар, һәм тілесенірсе олар сахнада да, телевидениеда да, радиода тілесенірсе оқымайлар. Сіз Қазан театр училищесін тәмамлаған кіші, татар драма театры актері бөлігінде оқығансыз. Міне шушы бөлікіне тәмамлаған Рашид Сабиров не үшін театр сахнасына барып кірмеді? Не үшін ол эстрада, филармония жолын сайлады? Мен қалса, мәселен, сізден театрда драматик роллерді, түйрен мағнәлі образларыны яқтыртушы актер шыққан болар еді. Шулай ойламайсыз ма? Қазан театр училищесінде оқығанда оқ, мені сахна тілі оқытушысы Флора Хамитова эстрада юнәлішінде тәрбиеледі. Шиғырлар ішләді ғаның білән, хикаялар, хатта мен Гамлеттан үзікні ятладым. Ол әйткен болған Марсел Хакимович Сәлімжановқа, міне бізді бір студент бар Рашид Сабиров, ол біздің Камал театрында Гамлетті ойнай алар еді деген.
Біздің театр училищесі ол Гоголь урамында филармония білен енешегіне, мені яз күнлерінде біз енді атақлы артистларына театр училищесінің тәрезесінен күзетебіз. Әне Илхам Шакиров келе. Илхам Шакиров, бұ бит енді бұй жетмәслік талант, бұ ғасырға бір туатырған талант. Бұ бит енді Шакиров сирек көрініш, сирек үшірі тұрған көрініш бит бұ. Әне ол басып тұра. Әне жеңіл шәгіне матур плащы білән касынкасын мойынна салып, Әлфия Авзалова келе. Әне анда Римма Ибрахимова білән Тахир Якупов сөйләшіп тұралар. Әне Флюре Сулеймана білән Ғабдулла Рахимкулов. Бұлар бит татар халқының езік қашлары. Мұнда енді өзінің көр матур тауышы білән біздің Фәйзи Юсупов келе. Фәйзи абы келгенде бүтін Гоголь урамы шаулап тұра. Филармония ішік алы шаулап тұра. Атақлы Нәфис сөз ұстасы. Шында оқ Әзәл Яхудин атақлы сөз ұстасы. Шында оқ өзінің матур қияфәті білән Айрат Арсланов келе. Мен ялғышмағанмын. Флюра Хамитова да ялғышмаған. Мені нәшуші сөз жанрында тәрбиелеп, эстрадаға нәфіс сөз жанры артисті боларақ тәрбиелеп, Флюра апай алғышмаған. Хәм мен Гоголь урамы 2-ші йұрттан дипломымны алдым да, Гоголь урамы 4-ші йұртқа кіртіп кіне бердім. Яғни сіздің енді ол жерде нендейдір икеленуге орын қалмаған еді? Орын қалмады. Орын қалмады, Флюра апай айтады, Рәшит, эстрадада нәфіс сөз ұсталары жоқ. Дамир Набиуллин деген бар, бик талантлы нәфіс сөз ұстасы, Әлфия Авзалова білер ішіледі, ол вафат болып кетті. Шоңа көре нәфіс сөз ұсталарына қытлық бик зор еді. Хәм мен бик оңышлы келіплектім. Анда енді ұлылар ұлығайды. Яшлер жоқ. Менің енді тіл түбімді аңлаған кебек, сіз шол сұрауға юнелтесіз қазір. 1976 жылда ялашмасам, енді сіз филармонияда шылы башлаған шырлар. Ғадатта бетінде нендедір коллективқа, бігеректе ижат коллективына, онда яш білгеш, яш күші келген уақытта, енді ол нендедір амбициялар білінде келетіргандар, ол енді максималист, оның нендедір яңалықлар кіртесі келедір, өзгертесі келген уақытлары да болғандар. Міне, сіз филармонияға ненде энергия білін келіп кірдігізді, сізді неше қабыл еттілер, хәм сіздің нендедір яңалықлар, яңа алымлар кірту тілеклеріңіз болды ма, хамалар тұрмыш қаршы алды ма? Әйет, сіз бек дұрыс айтасыз. 76-шы йылда тамамладым Қазан театр училищесін. Ол вағытта бүтін хүкімет концертларының, зур концертларының режиссері, композитор Россияның атқазанған сәнғат үшіліклісі Илгиз Ғабидуллаулы Мәжитов еді. Илгиз Ғабидуллаулы Мәжитов өткерген бүтін жауаплы концертларының алып барушысына әуірілдім мен. Мұнды ұшанышыны сіз нешекке олап алдығыз? Еш артист боларақ мүтәлі бұл? Ол вағытта Илгиз Ғабидуллович айта еді енді мені татар шашиста сөйләшу, ең біріншісі. Анары тұшқы қияфет, тұшқы қияфет. Меңа әйт берелер шығыр. Мен аны үш күнде енді ятлап келіп, сәхнеге шығып, опера балет театрында оқи тұрған едім. Мәселен, Қара Қалпақ Республикасында Татарстан әдәбиат сәнғат күнләрі, Башқұртыстанда, Чувашстан Республикасында, Мәскәуде, Астырханда бірінші татар шағирасы Ғазизе Сәмитоваға бағышланған Татарстан әдәбиат сәнғат күнләрі, аларының барысында мен алып бардым. Хәм бик оңышлы әлектім, хәм мен режиссерның тілегін қанағатландырдым. Ол нәрсе тіледі режиссер. Шоңа көре олар енді 2-ші нәфіс сөз ұстасы ізләп тұрмадылар. Хәр вағыт 20 елден артық бүттін шушы жауаплы концертлары, хүкімет концертлары алып барушысы мен болдым. Хәм меңа енді ол вағытта үлкә комитетінің идеология бөліклері, жетекчілер, кім ол Рәшит Сабиров деген сұрауға олар бік тез жауап берділер. Хәм 29 яшында меңа Татарстанның атқазанған артисті деген
мақтаулы есімді беріп қойдылар. Рашид абай, шулайда бит мен айтылар, оталар һәм балалар проблемасы деп. Онда оталар һәм балалар проблемасы қойыла ішінде генә түгел, коллектив ішінде де була торғандыр. Менә сез ата үткән мәртәбәле шәхесләр, шулай Қойрат Арысланов, Фәйзи, Юсуповлар, олар бит инде филармонияда эшләгән, аның ауыр йөген тарткан мәртәбәле конференциялар. Олар белән сезнең мөнәсәбәтләрегез ничек булды? Бик әйбәт иде. Бик әйбәт иде. Айрат абыйны да бик хөрмәт иттем. Бигрәк тә инде без дусларык Фәйзи Юсупов белән. Фәйзи абый үзенең киңәшләрен бирә иде. Кычкырып сөйләшәдер иде. Эш керсез иде Фәйзи Юсупов. Үләренә дә барып йөри иде мин аның. Ничек итеп сөйләргә, нәрсәләр сөйләргә ул өйрәтә торган иде. Эш керсез иде Фәйзи абый. Әзәл абый да бик әйбәт кеше иде. Алар миңа бик ышаныч белән карадылар. Менә аларның мәктәбе белән дип әйтик инде, аларның менә шушы конференция мәктәбе белән. Сезнең мәктәп дип әйтик, яш буына арада ниндидер бар идеме, нинди бәйләнешләр һәм нинди үсеш яңалыклар дип әйтик. Менә Рәшитенем безнең чорда булай иде, хәзер менә булайрак кирәк. Менә мондый юлдан барырга мөмкин, менә шулайрак укырга да әсәрләрне һәм киңәйтергә жанрны дип әйтик. Әйе, мәсәлән, Айрат абый Арсланов, ул инде җитди шигырьләр укыды, җитди әсәрләр укыды, күренекле шагыйрьләребезнең әсәрләрен пропагандалады татар сәхнәсендә. Мин аннан да үрнәк алдым шушы юнәлештә. Мин бик шигырият яратам. Шигырият, мин Рауил Файзуллинны театр училищесында укыганда ук Рауил Файзуллин шигырьләрен, Ренат Харисның акыллы шигырьләренә кереп киттем мин. Әнгәм ага Атнабаевны шул хәтле хөрмәт иттем. Бу инде Айрат Арысланов юнәлешендәге хезмәтләр. Ә менә Фәйзи абый, ул бит инде безнең көлдерә торган комик артист, нәфис үз остасы. Шуңа күрә мин инде Файл Шафигуллин юмористкаларын укыйм икән, Гамил Авзал юмористкаларын укыйм икән, монда инде мин Фәйзи Юсуповны күз алдына китерәм. Бунда инде Фәйзи Юсупов юнәлеше килеп керә бу юмористик әсәрләр укыганда. Ягъни сез аларның барысыннан да үрнәк алып, үзегезнең иҗатыгызда жанрына карап, төренә карап, шуларның тәҗрибәсен сәхнәдә файдаланып килдем. Файдаландым, әйе, файдаландым. Инде бераз тарихка күз салсак, биографиягә күз салсак, сез Яшел Үзән районының Бәшик авылында күп балалы гаиләдә туып үскән Рәшит Сабиров үзенең истәлекләрендә ачлы туклы да яшәргә туры килде. Әгәр дә мин сәхнә кешесе булып китмәсәм, мөгаен пшикче булган булар идем дип искә ала. Әйе. Рәшит абый бала шак хатирәләре менә шулай гел авыр хисләр белән истә калды мине. Бар идем анда. Нәрсә? Юк, мин алай димәс идем. Бала шак хатирәләре авырлык белән генә алай истә калмаган. Аның матур яклары да бик күп булды инде. Казанга киттем мин 72 елда. Һәм театр училищесына укырга кердем, ә яшәргә кирәк. Мин төннәрен 3-нче сменага, 3-нче икмәк заводына укладчик булып эшкә йөрдем. Стипендия да аладырым 15 сум. Аны инде мин фатирга түлидерем. Ә менә икмәк заводында шулай ук мин төнге 11-дән иртәнге 7-гә кадәр бөтен Казан йоклый. Ә мин бияләй киеп кайнар икмәк бит инде. Мичтән чыгып тора, барабан әйләнеп тора. Мин аны агач тартмаларга тутырып торам. Кибетләргә затырга, бөтен Казан йоклый. Анда утырып торырга да мөмкинчелек юк. Икмәк агып кына тора. Казан зур. Икмәк кибетләренә митендә кешеләр иртә белән йокыдан торгачтан икмәк сатып алырга тиеш. Алалар бит инде. Шуңа күрә әз генә әгәр дә йоклап китсәң, яки утырып торсаң, икмәкләр бер-берсен сытып, бер-берсен изеп, алар бракка әйләнәләр. Аннары инде аны киптерергә җибәрәләр брак цехына. Шундый әйбер булмасын өчен, 11-дән 7-гә кадәр нәшулай робот шикелле эшләп торасың. Авырлыклары булды тормышның. Анда инде киенергә кирәк булды. Артистлыкка укыганда бик матур киенүчеләр бар иде. Алардан калышасы килми. Шуңа күрә тырышырга туры килде. 4 ел буе укыган чорда икмәк заводында эшләдем мин. Ягъни сезнең инде күп балалы гаиләдә үсү сәбәпле әтиәни җилкәсендә
утырға андай мүмкінлік та болмады, ынтілік та болмады. Мен ауылдан, нешек деп айтайын, енді бір кило ит алып кетмедім. Мен өзімді өзім тойындырдым, өзімді өзім. Әлі алғана да түгел, мен шимбе күндерінде қайтқанда әніге батондар, жылы екмеклер, анда әйбірлер алып қайтатырған ем көштенішке. Міне сіздің ауыл тұрында енді сөз шыққашынан, оның тағын бір шындай тарихи яқтан деп әйтек, біздің тамашашыларға яқын болған тарихи фактларын әйтмей болмай, Бәшік ауылында біздің сүйікті шағырымыз Абдулла Тоқайның яратқан апасы Биби Сажиде, һәм оның қызы ешегенлер, һәм қызмет еткенлер. Міне олар білен бәйлі тарихларын енді ялғышмасам, сіз матбуғат битлерінде де шақтығына язып шықтығыз. Міне бұл тарихның бұл үліші ауылдағы. Олар не дәрежеде сіздің көңіліңізге кіріп қалдылар? Һәм ул кішілерінің міне бұл ауылда яшәуләре нәрсе бірді ол? 1941 жылда Бейік Ватан соғышы башланғаш, Хаматша деген мәктәп директорын соғышқа алалар. Аның орнына Қазаннан Әммәхания деген яш қызны мәктәп директоры һәм оқытушы итеп жібәрәләр. Шуннан соң Әммәхания өз янына әнисе Биби Сажидәне алдыра. Біздің ауылға, Бәчек ауылына. Ошылай тіп алар бізді яшилер, һәм бұларының Ғабдулла Тоқай апасы икәнін білгеш ауыл халқы аларға бик зор құрмет көрсәтілер. Алар мәктәпнің бір бөлмесінде яшәділер. Мұхания апада, Мұхания апа тұрмышқа шықмады. Биби Сажида апада біздің ауыл зиратына көмілген. Алар бик тә зиялы кішілер еді. Мен аларға шул хәтлі шақ қатып қары едім. Бұл бетінде бүйік шағырыбыз Ғабдулла Тоқайның апасы Биби Сажида апаның қызы Әммәхания апа. Менің әне білен бік дұс еді Әммәхания апа. Мен кеш отырға Әммәхания апаларға әнеге еріп мін әйдім. Әгер дәйінді Әммәхания апа ол оқытушы запаслы да болған әне қай уақыт міне кәже алырға ақша керек болса Әммәхания ападан алып тұра еді енді. Шоңа көре бұл Әммәхания апада, Биби Сажида апада біздің жүректерімізде бик матур фәрештелер болып сақлана. Біз аларның әліміне музейінде ішлерге тұрабыз біздің Бәшік ауылында Ғабдулла Тоқайға, Әммәхания апаға, Биби Сажида апаға бағышлап енді. Міне бит язмышлар, Үшілі ауылында, Арша районының Ишиле ауылында Зиннатулла абзының үйінде туған Зиннатулла абының қызы Биби Сажида апа керек бит біздің ауылға келіп, шунда яшап, шунда біздің зиратқа жерленуі. Тоқай білен ниндей бәйленішлер. Мен әр уақытта да арша яқларына зор құрмет білен қарим. Қырлайға барғашта мен Сәғди абы йұртына кіріп шығам, музейға кіріп шығам. Құшлауышқа концерт білен барғанда қайдасың мұнда Ғабдулла Тоқай Қайның негізі деп шоны үзіліп кетем. Ол негізді қазір ағашылар үсіп отыралар. Менің бек қадірлі Ғабдулла Тоқай. Аршаяқларына бек зұр құрмет білен қарим мен. Бек зұр құрмет білен қарим. Рашид абай, міне шушындай тарихи шәхісілер білен бір хауаны сулап үскен ауыл егітіне міне шушы сәхне юлын сайлау итергіш бола алды ма? Сіз мәктәп елларында бала шақтан қиялланған тұрмыш идеме сіздің бүгінгі тұрмышығыз? Әйі, бұл қазіргі тұрмыш менің кішкіне яштан қиялланған ол бір тұрмышының дауамы. Мені шушы Әммәхания апаларға, Биби Сажида апаларға болған құрмет, Тоқай шиғырларын жаттылау. Аннары саң енді 7-ші класларда оқ әлі біздің көршіде бет татар мағарифәшісі Қайым Насыри туған ауыл, кіші Шырдан ауылына барғаш бір оқытушының кіріп, меңа 7-ші сыныфта оқығанда сеңа артист боларға керек деген сөзі мені қанатландырып жіберді. Аннары саң енді мен ұлы Айшасыр деген ауылда 9-ші 10-ші класларын оқыдым, ол уақытта орта мектепіне бітіру мәжбүрі түгіл еді. Мен ұлы Айшасыр ауылына еріп оқыдым. Анда интернат бар еді. Шул 2 ел интернатта тұрып, 9-ші, 10-ші класларына тамамладым. Анда телевизор бар еді. Шыннан телевизорына, әбізің үйде телевизор йоқ. Интернатта бар. Илхам Шакиров жырлый. Аппақ матур костюмнан.
Идел инструменталь ансамблына қушылып жырлай. Гүлмәрьям жырын, Сәрвиназ жырлары, нинди матур жырлар, Илхам Шакировның яш шағы. Мин әсәрләндім. Мин инде әйттім шунда, мин артист болам. Шушы Илхам Шакировның концертін қарағаннан соң, мин артист болам. Ол Гүлмәрьям, ол Сәрвиназ жырлары. Телевизор, үйде телевизора болмаған кіші үшін, бұл бетінде телевизорны көру, һәм ол концертіне қарау, бұл бетінде мана сөз білән, нәфис сөз ұстасы болсам да сөз білән аңалатып бер алмын мен. Рашид абы, мені көп күні язмаларда сізіне конференция, трибун конференция деген, мені шынды сізге бейе берелер, яғни сіз мінберден тұрып, Үзегіздің сөзегізіне, қадғы қам туыры сөзегізіне әйтәт тұрған шақысларының бірсі. Мұндай сифат ол бүтін күшіге де, бүтін артистқа да қос әйбір түгіл. Туырысын әйткен туғанына ярамаған деп әйтелер. Мені шушы туғаныңызға ярамаған шырақлар еш болды ма шушы туыры сөзлігігіз арқасында? Әлі мені Ахтем Зарипов. Ол ғымыр бойы телевидинді әшіләді бетінді, режиссер болды, ол жазушы да, ол бір талантлы шақыз. Сценарист. Китабын шығарды. Китабын шығарды. Ол менің турыда мәқәлі язғаныя, халық артисті трибун ма деген мәқәлі шығарған еді ол Шәһәр Қазан газетісінде. Хәм шуны китапқа да орнаштырған. Әйге Аркадий Исакович Райкинның әйткен сөзләрі бар. Әгер де нәфіссіз ұстасының халыққа өзіннен әйтір сөзі юқ екен, андай артистқа сәхнәге шығарға керекмей. Біз әлбәтті язушыларының әсәрлерін оқиыбыз, сәхнеде шиғырлар оқиыбыз, ләкин бітәлі мұнда мен де бар. Артист шәхіс боларақ, Халыққа нәрсе әйтерге шықтың соң сен сахнаға? Нәрсе әйтесің келе? Бұл шиғырлар арқылы, хикиялар арқылы сен халыққа нәрсе әйтесің келе соң? Яки сен үш орыны сақлап, артист болам деп кіне, мені қазір қайбір артистлар ерейлер, машина алам, да катыш түзім деп ерейлер. Шының үшін ғына сахнаға шығасың ма сен? Ләкін сенің әйтір сөзің бар ма? Яғни гражданлық позициясы. Гражданлық позициясы. Шоңа көре мен жетінші класслардан, жетінші сыныфлардан башлап, кіл күнделік матбуғатқа кіл мәкәлелер язып тұрдым. Бізді Яшыл Өзен районында Иділ Яғы деген газеті бар еді, район газетісі. Иділ Яғына бек ұзақ еллар яздым. Анары Яшыл Өзен районы. Мен Шәһәр Қазан газетісіне да бек көп мәкәлелер яздым. Әлі мені Ватаным Татарстан газетісінде менім Россияның халық артисткісі Венера Шәріповаға бағышланған «Гүзел зат» еді деген шонды зұр көлемлі мәкәлем басылып шықты. Анары Әлфия Залыбаға бағышланған зұр көлемлі мәкәлем шықты көптен түгілгіне Ватаным Татарстан газетісінде. Анары 28 жыл филармонияда санға жетекшісі, режиссер болған композитор Илгиз Ғабидуллаұлы Мәжитов турында «Ұнытмадық» деген аның фотосын қойып, зұр ғана мәкәлем басып шығардым. Аларыны біз ұнытырға тиіш түгіл бейт, мұнды шағысларыны. Менің алар турында газет оқушыларға, тамашашыларға, халыққа әйтер сөзім бар. Шоңа көре мен қалам тебіретім. Хәм Ватаным Татарстан газетісінің баш мұхарері Сәфәріф Рәшид язған әсәрлерін, язған мәкәлерінің бік әйбет. Тағын яз деп жіберерлер, қанатландырып. Рәшид абы, сіз бейт ол мәкәлелерді проблема да көтересіз. Хәм, әлбәтті, проблема көтерілгенде, ол нейді да болса, проблеманы қәл итерге тиішілі түрелерге, түрелер адресіна, нейдедір танқит сөзләрі да әйтілі. Біздің системада бейт ол шулай, әлі мәрі өзіңнің үсті тұрған түре, чиновниклар адресіна нәрседір әйткенші, кімдір әлі ойларға мүмкін, ғойләсі тұрында, балалары тұрында, яқынлары тұрында, оларға зияны, салқын жилләрі әлекмәс мәмірі бұл сөзлерден соң дейп. Мені сіздің мені шулай қию фикірлі мәкәлелеріңіз, қию фикірлі текстлар язуығыз нәрсе әттергіш бірі. Сізді менің яқынларыма кімгәдір нашарлық тия деген құрқу юқ ма, шүкләні юқ ма?
Мене Ахтем Зарипов үзенең мәкәләсендә, халық артисты трибунмы деген мәкәләсендә ул былай дип язган. Рәшит Сабиров әйтәсе сүзе әйтер алдыннан яп-ягына каранып тормый, туп-туры әйтә дә бирә дип язган ул анда, ул мәкәләсендә. Беләсезме, мин бит беркемгә дә начарлык теләмим. Минем министр буласым юк, минем түрә буласым юк. Инде боларга чакырсалар да бармас идем мен артист ишин ташлап, үземне яраткан ишимне ташлап. Тагын да яхшырак булмасмы? Тагын да әйбәтерәк булмасмы? Мәсәлән, сәнгатьтә тагын да әйбәтерәк булмасмы? Мәсәлән, инде берәрсе килгән Камал театрында, Камал театрында Дәртмәнд кичәсен үткәрергә килгән замминистр сораган: «Каясың юбилер, ишлеп көрінмей, каясың юбилер» деген, мене бүкін көптен түгіл, ұзған ел бұл. Дәртмәнд қа бағышланған. Дәртмәнд тұқай вағытларында үлген кіші бейт ол. Әлі қачан үлген. «Каясың юбилер көрінмей» деп әйтәді. Мәдәният министрі ұрын басары. Соң, бұл сөзге нешек дейінді тұнышқына қарап тұрасың. Әйтіләш ол. Таңқи сөзлерді әйтәсің. Алай, миңа... Минем булды инде тормышта андый әйткән сүзләр булды. Мин әйтмәскә тырышам инде. Алай теге нигә андагы өстәге кешеләр белән нигә керергә тырышмыйм, алай низахка. Низахка керергә тырышмыйм. Ләкин йөрәк яндаганда әйтеп тә куясың. Яны теге гаделсезлекне күрә торып, әйе. Ауызны йомып калу мөмкин түгел. Әйе. Һәм булды, тормышымда андый чаклар булды, ләкин мин аларга да рәхмәт инде ул тәнкыйт ителгән кешеләргә. Мине эзәрлекләп, миңа начарлык эшләп, андый эшләү, начар эшләүче җитәкчеләр булмады. Рәхмәт аларга. Алар аңладылар, аңладылар. Минем чын күңелдән бернинди үземнең шәхси теге мәнфәгатьләрне күз алдына китереп әйтү түгел ул. Шулай булса әйбәтерәк булыр дигән теләктән әйтелгән сүзләр генә ул. Ансы шулай, Рәшит абый, менә Тукай да әйткән бит, тәнкыйт кирәкле шәйдер дип. Шулай бит. Әмма ләкин менә бүгенге көндә шундый ишракларында күзәтергә туры килә. Ягъни тәнкыйт ул тәнкыйт ишен генә әйтүчеләр дә бар. Ягъни тәнкыйт итәргә була, проблемадан чыгу юлын күрсәтүче юк. Менә проблема нәрсә дә. Шулай бит. Бар шундый кешеләр, һәр бер кешедән гаеп эзләй, һәр бер кешене тәнкыйтьли, ә менә чыгу юлларын, проблемаларын күрсәтми. Ничек инде бөтен кеше начар булып, бу кеше генә яхшы булып каласың? Менә бер кеше турында әйттеләр, аның әсәр әйберләрен укыдым, язмаларын. Ул һәр вакытта да тәнкыйт итә. Теге кешене дә тәнкыйт иткән, бу кешене тәнкыйт иткән, алай бит дөрес түгел ул. Алай бит дөрес түгел. Ә син менә шул тәнкыйт иткәннең чыгу юлларын күрсәт. Чыгу юлын күрсәтергә әгәр дә синең юк икән фикерең, син инде тәнкыйтьләмә. Ягъни фикерсез тәнкыйтьләү ул урынсыз мәсьәлә. Урынсыз. Менә сез әдәби телдә сөйләшә белмәгән артист хөрмәткә лаек түгел. Андыйларны сәхнәгә чыгарырга ярамый дисез. Әмма ләкин бүген җырдагы шәтеге ярамыйга карап тормыйлар. Менә бу нисбәттә менә мондый юлга дип әйтик, ничек шик куярга? Мөмкинме аңа шик кую бүгенге көндә? Мин әлеге дә баягы, сез әйтерсез инде, бу һаман үткәннәрне сагына, үткәннәргә кайта дип әйтәсездер инде, әйтерсез инде. Ләкин бит безнең совет чорында куелган тәртип, анда бөтенесен без аны сызып атырга тиеш түгел бит инде. Анда мәдәният министрлыгы бар иде. Мәдәният министрлыгы һәр бер жанрны карап, сәнгать советы карап чыгара иде концертларга. Сәнгать советы караганнан тыш, артык сөйләргә дә ярамый, артык җырларга да ярамый. Менә сәнгать советы ничек караган, шулай булырга тиеш. Мәсәлән, бер районда шул концерт бар икән, мәдәният министрлыгыннан барып аны тыңлыйлар да. Бу сәнгать советы караганчамы соң бу программа? Ул каралып,
ул мәдәният министрлыгы тарафыннан расланып чыгарга тиеш. Нәфис сүз осталарының дөрес итеп сөйләүендә, анда утырга тиеш, сәнгать советында сүз белгечләре дә, җыр жанры белгечләре дә, сәнгать советында һәрбер концерт программасы сәнгать советы аркылы үтәргә тиеш. Мин шуның яклы. Без хәзер ирек, демократия дигән булып, теләсән рәсә сөйләп, теләсән рәсә җырлап сәхнәдә, теләсән рәсә кыланып, алай бит булырга тиеш түгел. Рәшит абый, шулай да, менә әйттек инде без берничә тапкыр, дөнья вакыт алга бара, тормыш үзгәрә дип. Шулай да, менә сез эстрада сәнгате белән төптән тирәннән таныш булган кеше буларак, үзегезнең чыр белән бүгенге чырны чагыштырырга җирлек бар. Шулай да, алға китеш бүгінгі эстрадада бардыр бит. Нәрсесе аның мына сізнің шыр белән шағыштырғанда бүгінгі алға китеш үсіші нәрседе? Яры кемшілігін әйттік. Әйе. Алға китеш бар ма? Үсіші нәрседе? Әлбәттә, мында инде теге без артқа барабыз хәзер, алға китеш жоқ деп әйтә алмыйм. Мына юмор жанрында, юмор нәфисүсгә карый, юмор жанрында алға китеш бар. Мына мен мунча ташын карап утырам. Мунча ташында көтелмәгән анда юморлар, көтелмәгән яңалыклар, уральские пельмени бар. Юмор театры безнең мунча ташы. Мунча ташыга җәеп бит, халык бит тартыла, халык аныңа бара, аны кабул итә. Һәм Гамил Асадулла җитәкчелегендәге мунча ташы бик уңышлы эшләп килә торган безнең сатира юмор театры. Безнең чорда бит алар юк иде. Совет чорында юк иде анды театрлар. Сатира юмор театрлар юк иде. Анда бар иде Тинчурин театры, Камал театры бар иде. Менә шушындай халыкның күңеленә кергән мунча ташы шикелле шушындай театрлар юк иде. Бу алга китешме? Алга китеш. Бу демократия, әлбәттә. Ләкин Гамил Асадулла ул акыллы кеше. Ул кирәкмәгән нәрсәне алай теге халыкның зәвыгын бозып, андай юморларны ул үткәрми. Менә аның алга китеше шушында. Әлбәттә, пародия жанры, менә пародиялар, миңа да пародиялар ясыйлар бит инде ул бүтәннәргә дә. Ансы да аның алга китеш. Ул да кирәк. Ул да кирәк. Ләкин пародия ул пародия нәрсә ул? Пародия ул кешедән көлү, аны мыскыл итү түгел. Пародия ул артистны артист иткән үзенчәлекләрне тагын да зурайтып, көл-көл итеп күрсәтү, ул инде атала пародия дип. Мәсәлән, пародия жанры сүзегезне инде бүлдерәм, фикерегезне җиплеп кенә торыгыз, зинһар өчен. Пародия жанры сез иҗат иткән менә сезнең яшьлек елларында ул ничектер бик сәхнәдә яңгырамаган жанр иде. Булмады. Минем соравым шул, ул чырларда пародияга әллә ниндидер каршылыклар бар идеме? Аларны чыгармадылармы махсус рәвештә? Әллә инде пародияга алынучы җөрәт итүчеләр булмадымы? Беләсезме, бер вакыт мин Габдулла абый Рәхимкуловка пародия ясаган идем, Габдулла абый исән чагында. Ул аны шул хәтле авыр кабул итте. Габдулла Рәхимкулов Шәймирзаны, аның кебек Шәймирзаны җырлаган идем мин. Аңа әйткәннәр, менә Рәшит Сабиров сезне мыскыл итә дип инде. Сездән көлә дип. Көлмим. Ул пародия. Габдулла абыйны Габдулла абый ясаган. Ул бит шул Шәймирза җырлары белән халыкка танылган. Шуның үзенчәлекләрен тагын да зурайтып, аны юмористик алымнар белән күрсәтү ул пародия дип атала. Һәм Габдулла абый аны аңламаган. Ул чырлагы артистлар аны аңламағандардыр инде. Хәзер дә әле ул менә мин пародияларына карыйм. Сез үзегез ничек кабул итәсез? Мәсәлән, сезгә ясалган пародиялардан сез үзегез канәгатьме? Беләсезме, мин нишләп алай күрсәтәсез мине, анда, мәсәлән, мунча ташындагы бер артист мине галстук тагып, шулай Рәшит Сабиров бик шундый рәсми рәвештә итеп пародия күрсәтә бер егет инде. Үпкәләмим, күрсәтсен. Ул беләсезме, пародия ул артистны популярлаштыра. Ул син халыкта оныттырып тормый. Аһа, бу бит инде безгә Рәшит Сабиров диләр. Данир Сабиров, мәсәлән, минем турыда бик матур пародиялар ясый. Ләкин кешедән көлү, аның шәхесенә кагылу, аны мыскыл итү, аны түбәнсетү кебек
әгәр дә Данир Сабиров та шушындай әйберләр була икән, әлбәттә аны андый әйберне кабул итеп булмый һәм андый әйберне вакытында туктатырга кирәк. Әгәр дә инде синең матур якларыңны көлкеле итеп зурайтагын да синнән дә талантлырак итеп күрсәтә икән, андый әйбергә без каршы түгел, хуплыйбыз гына. Пародия ясаучылар алар пародия объектыннан дип әйтик, мәсәлән, сездән рөхсәт сорыйлармы, юкмы? Юк, сорамыйлар. Ягъни сез ниндидер очраклы рәвештә аларның пародия ясаганын очраклы рәвештә генә күрергә мөмкин. Әйе, күрәм, әйе. Булар ясаганнар икән миңа пародия. Әйе, әйе, әйе. Әйе. Шулай. Менә тагын сезнең чор белән чагыштырганда сәхнәне сезнең дә ул фикерегез бар. Ягъни җырчы сәхнәдә җырларга тиеш, биюче бии, Нәфис сүз остасы конференция сөйли алып бара. Бүген инде бу жанрларның барысын бергә җыйган безнең артистларыбыз да бар. Үзе сөйли дә, бии дә, җырлый да. Сезнең карашыгыз, алар булырга тиешме, әллә бары тик менә сезнең калып буенча гына яшәргә тиешме? Беләсезме, безнең чорда, мәсәлән, ул шулай куелды. Биюче бии генә, нәфис сүз жанрындагы сөйли, җырчы җырлый. Безнең чорда шулай иде. Хәзер менә карап торам, бер җырчы, халык җырчысы инде, шигырьләр укый башлаган. Шигырьләр укый. Аның шигырь укыганда авазлар ике теше арасында теше жуганың. Шушы авазлар пыш-пыш килеп, ышып-ышып китәләр. Шигырьгә ул кереп китә алмый, ул драма артисты түгел, шигырь укый ул. Ул әйбәт җырчы үзе. Мин әйтәм, моңа шигырь уку нәрсәгә инде, матур гына җырласа. Әгәр дә шушы җырчыбыз биеп тә җибәрсә тагын, бию сәнгате үзенә бер сәнгат, зур сәнгат, олы сәнгат. Аны без алай бии алмыйбыз. Сүз жанры, нәфис сүз сәнгате ул аерым бер сәнгат. Кеше шуның үстендә генә утыра, шуның үстендә генә эшли. Җырчы композитор белән танышып, шагыйрьләр белән танышып, җыр текстлары, музыканы өйрәнеп, җыр эшенә кереп китә. Бер юнәлештә. Андый артист хөрмәтле, андый артист хөрмәткә ия. Аны бөтен жанрларга уртак ул булып, эшле куеп кына, уртак ул булып, биеп җибәреп, шигырь укып, җырлап җибәреп, эш жанры да, эшесе дә эшле генә куярлык. Бишле куярлык булырга тиеш. Шуңа күрә мин һәр бер жанр артистының үз жанрында үзенең эшен яхшы белеп, бишкә башкаруын теләр идем. Менә бу өч жанрда да бишкә эшләүче артистлар бармы бүген безнең сәхнәдә? Мин әйтә алмыйм. Әйтә алмыйм. Әйтә алмыйм. Хезмәт хакыда алмыйча министрның киңәшчесе булып эшләр идем. Әйе. Дигән сез, министр дигәндә бу очракта мәдәният министры күз алдында тотыла. Әмма ләкин аларга минем киңәшләрем кирәк түгел, тыңламыйлар мәгънәсендә шулай әйткән фикерегез бар. Сез бүген киңәшче булсагыз министрның, аңа нинди тәкъдимнәрегезне җиткерер идегез? Иң беренче чиратта фонограммаларны туктату. Фонограммага авыз ачып, халыкны тамашачыны алдалап йөрү. Бер яхшы гына студияда яздырып алалар да, сәхнәдә матур киемнәрен киеп, әле бии, әле ул җыр буенча ул җырчы бии, сикерә. Соң шулай сикереп, биеп, тын кысыла бит, алай җырлап буламы? Булмый. Ә фонограмма җырлый инде ул. Иң беренче мин фонограмманы туктатыр идем. Һәрбер җырчы эшләп ашарга тиеш. Үзе җырлап, үзе жырлап, концертта үзе генә жырларга тиеш. Менә бит Әлфия Авзаловалар көнгә икешәр концерт бирә иде. 25-әр җырлыйдыр я Әлфия Авзалова концертта. Ул вакытта бит фонограмма юк. Абдулла Рахимкуловта, Илхам Шакировта, алар фонограмманы ни икәнен дә белми. Алар хәзерге заман фонограмма яздырып, әгәр дә чыгарсалар, алар әле авыз итеп, дөрес сүз итеп, авызында аша белмиләр бит фонограммага. Ә хәзерге яшьләр бик оста ачалар авызны. Рәшит абый, сез үзегезнең кумирыгыз итеп
Аркадий Райкин отысыз. Айы. Не ищен Аркадий Райкин? Аркадий Исаакович Райкин көп қырлы талант иесі. Көп қырлы талант иесі. Оның образлары, оның сөйлеуі. Шоңа көре, мина теге Ганус Хамитович Сайфуллин композитор, яш уақытта татар яшлары жиындарында еридік. Ол айтайды, Рашид, мен сеңа нешек сөйлерге де сені үйретмем, нешек концертлар алып барға да үйретмем. Сен Мәскеуіне қара, сен Райкинларына қара, Мәскеу алып барушыларын қара, шоларыны тыңла, шолардан өрнек ал. Шыннан да, аларыны тыңлап, бик көп нәрсеге үйренерге бола. Аркадий Исаакович Райкинның хатта сөзлеріне қадар мен күнделік матбуғатта аны өрнек етіп кетірем. Рашид абы, шулай да, мына сіз айтып кеттіңіз, Аркадий Райкин сахнада образлар тудырған кіші. Мына сіз өзіңіздің ижатыңызда образлар болды ма? Мына бұл Рашид Сабиров образы, ол тудырған образ деп айтырлік. Нешле болмасын? Мені, мәселен, мені қазанда дәлі бірер кебет кәкіргәш, о, аппа жаным, сен түгілмісің бұл дейлер. Аппа жаным, нәрседен ол? Менің бет бар шләпелер кейіп, сұңғылар тұғып, тегі, аппа жаным, бір-біріне саушаған болғансыңдар, қайсы түшің ауырта, тегі, шифа ханаде, бұлары шырашаларда бетенді, баш ауырта мүне, бір-біріне саушаған болғансыңдар, енді, аппа жаным, деп мен ұқып жүрдім, ұзақ иллар бойы эстрада концертларында. Шуны халық лектіріп алған, Хәм мені енді Рашид Сабиров түгіл, аппа жаным деп қоялар тамашашылар. Бұ образ енді халыққа кірді, мен аңа сүйінем. Хәм қайбір әулер әйтәлер мені көргәштің, бұ шикіртке ғилмін исасы. Шатқыларда біз Рауы Шарафиев, Хайлым Жәләліп мен шатқылардан сұрау алы көріндішінде, аны әлік Вера Менкені өнедірі ебетінді, мен шушында шекіртке әңілмен есасын ойнап үрдім. Биш татар деген біздің программы бар еді, аның жетекшісі Алмас Хамзин еді. Мен шушында біз Рауы Лабы, Хайлым Абы, мен тажы ғызетінің шатқылар драмысынан сұрау алы көрінішін ойнап үрдік. Онда мен шекіртке әңілмен есасы едім. Бұ образда матурғана кіріп қалды. Хатта айтайлар, Вера Минкина да мұхалысы тау ойнамайды. Ғадетті біздің рус эстрадасынан біз көзетті біз, енді есімі танылған, қам мұна шулай образлар тудырған, юмористлардың қойбірлері өзілерінің эстрада театрларын, юмор театрларын, на негіз салалар, шуның білен ижат етелер. Сіздің өзіңізді, мәселен, Рашид Сабиров юмор театрын, эстрада театрын болдыру тілегі ұянғаны болды ма? Дұрысын әйтін болмады. Мені бізің мұнша ташы театры бек оңышылы үшілі. Аны Рәуішлер түркімі бар бізнің. Олда бек матурғана олар үшіліп келелер. Олар бүттен республикаларға шығып та өзлерінің концертларын берелер. Ол театр, Рәуішлер театры. Бар анды театрлар. Менің өзімді анды фикер болмады. Рашид Сабиров театры болдыру турында. Мен айтам, бізнің Минзәлә театры бар, бізнің Тиншурин театры бар, Әлмәт театры бар, қазір Әтнә театры бар, әлбәтті Ғалиаскар Камал театры. Театрлар бік көп. Халыққына үрсін. Халыққына үрсін, театрлар көп. Енді қазір Рашид Сабировта театр ашып жіберсе, көпке кетер. Рашид абай, енді тіл қам сөз, олар бір бүтін, сөз білен дәуаларға да бұла, сөз білен күшіне өтіріп-бітіріп татырға бұла. Ол бік зұр құрал бұңғы күнде. Хәм біз көрәбіз бұңғы күнде нендедір қарби шуалышларға келгенші, бұңғы күнде мағлуматы соғыш, сөз күрәштіру, сөз соғышы бара. Яғни мәселен, шыңнан оқ аңлайсың, сөзінің күші не дәрежеде юғары екенлігін. Міне сөз дегеннен сөз хәм тіл, тіл мәселесінде біздің бүгін енді ярты елдан артық күн өзек мәселеден түшмей, ана тілі тересінде, ана ұқыту мәселесінде келіп туған проблемалар. Сіз неші қарайсыз? Сіз қабардар ме? Бұл уақиғалар ағышынан, әм Россия масштабында ана тілеріне, милли тілерге қарата бүгінгі сиясет
Ул неліктен келіп шыға? Міне татар илі. Бұ Татарстан Республикасы. Береде инде біздің депутатларымыз Дәулет Советі қабыл етті Татарстанда тілләр ике тіл ана тілі. Рус тілі һәм татар тілі ана тілі. Бұ инде конституцияда, төп законда язылған. Дәулет тілі. Дәулет тілі. Дәулет тілі. Россия конституциясында бұла язылған. Россияда яшаушы халықлар үз ана тілində білім алырға хоқуқлы дейілген. Бұл төп законда шола язылған. Төп законда язылғаш, ол законны бұзарға кімнің қақы бар? Закон сақланырға дейір. Біз төп закон Россия конституциясын бұзарға дейір түгіл. Енді Татарстанда татар тілін біздің балаларымызға оқытырға ярымы, ярамымы, керекме, керекмейме деп шушындай дауыс шығару, ол өзі бір күлкі, өзі бір мәғінәсізлік бетінде бұл. Мен шушындай әйбіріне ішіткәш, мен әлі шушы Нафкат Нигматуллин білән ғинуар айында Қазанда концерт бердік. Шында халық қайтты, мені сізіні қадірлі тамашашылар яңа йыл білән, яңа йылда біздің енді ана тілі бізіне оқыту әліккіше, шолай қалыр мәктеплерді, шушынды тілек білен яңа елға кіребіз дегеш, халы күрләтіп қол шапты. Хәм іште бетінді менім яна, мен бет татар тілі оқытушысы. Мен бет университет бітірдім татар тілі бойынша. Театр училищі сағана төгіл. Университетта филология факультетін тамамладым. Татар тілі хәм әдәбиятов оқытушысы да мен. Мен шуның бұ әйбір мені бікті бұршы. Менім нервадан тіл ауызымда дым кебіп, тілім аңқауға жабышты концерт барышында. Шуш әйбіріні ұйлап. Енді мені бұ күндерді біздің депутатларымыз Мәскеуде. Мұнда төп бара Россия конституциясын яқтау тұрында. Әлі татар тіліңіне түгіл, Россия конституциясын яқларға тиешіміз. Оның өтелішін яқларға тиеш. Ол Россия конституциясында язылған екен, әр бір милет өзінің ана тілінде білім аларға хоқуқлы. Ә кім шеклей ол хоқуқны, не үшін ол хоқуқны шеклейлер соң? Бір күнні орамда яшкене ханым білен, 4 яшлік малайы сөйлешіп баралар. Меңа Гогіл ұрамына бұрыларға керек еді. Әмін ана білен баланың матур етіп татар шәсілі шүлерін тыңлысы келіп Қазан ұрамында. Шолар артыннан Кәрім Түншурин театрына таба кетіп бардым. Шынды матур сөйлешелер. Шыннан түзмәдім бардым, яндарына таныштық. Мен әйтем, сіз қайдан келдігіз? Бізді Қазанны қыларды, біз Қазанны қыларды. Мәйтем, бұ малайының есімі нешік? Камил есімлі дей. Камил есімлі. Малайның шынды матур етіп, ғайләді бұлар енді татарша үретелер енді балаларын, татарша сөйләшкендер бұлар. Аның шушынды матур саф татар тілінде сөйләшуі, аның рәхәтлігі, аның матурлығы, ол үрегіме кірді. Хәм аның татарша сөйләшуі Қазан ортасында шушы малайының анасы білен сөйләшуі ол, мені қазір яс күні сіз қайынларға қарағыз әлі андағы яфрақлар шиста. Алар тәге шушынды сусыл сыйық яшіл, матур яшіл, аппақ кәусәді, ем яшіл шиста әлі яфрақлар бік матур бит қазір май айында. Баланың сөйләшуі де мені шушы шиста, қайын яфырақлары білен тіңләдім шушы малайының татар тілінде, ана тілінде сөйләшуін. Азат Зиятиновның бір шиғырын оқып кетмекші болам. Мені ол татар тілі дегенде Бекматураның бір шиғыры бар. Шул шиғырына мен бүгінде сахнада оқып берем. Нәсілің кім деп сұрайлар меннен? Нінді милләт? Қайсы яқлардан? Әр шақ ғұрурланып жауап берем. Татармын дейм Қазан артыннан. Біз татарлар, нәсіл тамырыбыз қыпшақлардан келе Болғардан, Азияны, Европыны езген түркілерден келе Хунлардан.
Бейек Болгар илі, Алтын Урда, шанлы дәуірләрі халқымның. Хажи Тархан, Сібір, Қырым илі, Қазан иді данлы ханлығың. Қазан ханлығының варислары, шоңа да біз Қазан татары. Өз дәулетін, мал мүлкетін жуып, рухын сақлап қалған татары. Мен де шул татарының бір баласы, Қазан арты деген түбектен, халқым үшін рухи бишек болып, әдәби тіл берген түбектен. Шул яқлардан ұзас Сібір юлы, Қазан суы ағатын ғына, тізілішкен татар ауыллары, ашыт яры шушма бойына. Шул яқларда әтне, арша, балташ, кенер, мәңгәр, дебияс, кушлауыш. Шул яқларда халқым ғұрурлығы, бейік туқайыбыз туған іш. Мәржәннәрі берген мәржәнені, құрсаларда туған құрсауи. Хәр ауылда шахыслары қалқа, әзлісі дә түгіл әлләні. Шахыслары үскен мәдресәді, таш кешуді, түнтәр, қышқарда. Ғады, мәғрифәтлі ауылларда, иң қараңғы ауыр йылларда. Сәйдәш тұқымлары шул яқлардан, ғабәшілер шуннан садрилар. Иске Қазан шишмәләре изге, суларында ақыры нидір бар. Мәғрифәтлік бардыр. Хәм дәйінді бардыр матурлыққа мәхәббәт. Шул болмаса туар иді міне Себағат, Ғымәр, Ғариф, Мұхаммәт. Игінчілер, хүнәршілер яғы, ижат тәмін анда білелер. Йыртлар балқи иман нұры білен, шілтерлерден шәшке үрелер. Нәқшул яқта, шушма бұйларында, нәсіл башым, ауылым таузарда. 11 бабам шундағы мүрсірген, мәғрифәтлі болған аларда. Нәсілін кім деп сұрайлар меннен? Нинди милләт? Қайсы яқлардан, әр шақ ғұрурланып жауап берем, татармын дейм, Қазан артыннан. Афарин, рахмат, Раштабай. Раштабай, іштәлікле әңгімегіз үшін сізге бек зор рахмат. Нақлы гражданлық позицияыз үшін тілге қората мүнәсәбәтегіз, ғам сізнің әлі сахнадан яңғыраған қиметлі үткер фикірлерегіз біздің тамашашыларға, ешерге хәм ижат итерге күш берсіндер.